Ерканат сөз сенде. Рахмет, Наталья. Амансыздар ма? Бейсенбінің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қазір аңдатпа. Павлодар облысындағы сұмдықты билік көрмей ме, әлде көріксі келмей ме? Шолақ шалбар киіп, үй киіммен жүріп, полицейлерге оқ ат, қама деп бұйрық бере беруге бола ма? Түркістан облысындағы топан судың тоқтайтын түрі жоқ. Көпірлерден бастап, үйлер қирап жатыр. Қанша ауылды су шайды, адамдар аман ба? 1 миллион тұрғыны бар Шымкентке тасқын қаупі бар ма? Ашуымды бас алла. Мама. Сенат мәжілістен гөрі либерал боп шықты. Митингтер қаланың қақ ортасында өту керек деген сенат заңнан қанша қате тапқан? Ғылыми лингвистикалық сараптама жүргізу басында 422 қателік анықталған. Қате кімдерден кетті? Сенат митинг туралы заңға енді қандай өзгерістер ұсынады? Мен білмейді, боди массаж жегенде білмейді. Массажға барам деп масқара болған полицей. Бір полицейді жалаңаш жігіттер қылғындырғаннан кейін не істеген? Незаконно лишение свободы. Түркістан облысында толассыз жауыннан бірнеше таулы ауданда су тасқыны болып, ағын су елді мекендерде көпірлерді шайып кетті. Ағысы қатты сел тіпті үйлерді басып қалған. Тасқын әсіресе Төлеби ауданынан көп шығын келтіріпті. Аудан орталығы Ленгір қаласынан тұрғындар түнделетіп, қауіпсіз жерлерге көшірілген. Ленгірдегі 2-1 колледжде эвакуациялық бөлімшелер ашылды. Жаңбыр суының тасқыны күшті болған соңша Төлебиден өзге Қазығұрт, Бәйдібек және Сайрам аудандарының кейбір ауылдарынан тіпті Шымкент қаласының көшелерінде су шайып кеткен. Бұл Түркістан облысының Төлеби ауданы. Таулы аудандардағы толассыз жауыннан сел жүріп, 4-1 аудан су астында қалды. Тіпті кейбір жазбаларда тұрғын үйдің ішіне толған су қарқынының қаттылығы анық сезіледі. Үйлерден адамдарды құтқаруға кіргендердің дауыстарынан үрей байқалады. Су шайған елді мекеннің бірі Төлебидің ауданы орталығы Ленгір қаласы. Лап қойған лас су аулаларға лезде толған. Тұрғындар қорқыныштан әлі де арыла қоймаған. Соседи, ребята, спасибо. Көршілерге рахмет. Су басқан үйден 1,5 жастағы баламызды құтқарып алды. Құдай, өзің сақтай көр, ашуыңды бас алла. Мама. Дәл осы бейне жазбаны Нулифар есімді келіншек түсіріпті. Ол көз алдында ағысы қатты селдің өзгені қойып, көлікті ағызып кеткенін көріп жағасын ұстаған. Сарқыраған дыбыстарды естіп сыртқа шыққан дүкен сатушысы селдің күштілігінен селкетіп қорыққанын айтады. Қорқтым, конечно, қорқас әйел адам қорқады ғой көке. Не только әйел адам, еркек адамдар үрейленіп шошып кетті. Мына жақтағы адамдар сосын шығып, помогите деп көмек сұрады ғой, елді жинап көмектестік. Бір ғана Төлеби ауданының өзінде толассыз жауыннан 4-1 көпірді су шайып кеткен. Оның үшеуі дәл осы Жоғары Қасқасу ауылына тиесілі екен. Осы себептен арғы бетпен байланыс қазір толықтай үзілген. Сондай-ақ тұрғындар көпірді шайып кеткен суға ауылдың бірқатар малы кетті деп отыр. Әкімдік 8 ірі қара мен уағы малдың суға батқанын растады. Екпінді ауылында 4 үйді, 15 үйдің ауласын су басты деді. Қасқасуда жауын әлі тоқтай қоймаған. Су шайған көпір маңайында ауыл халқы жүр. Енді бір көпірге ауыр техника жетіп, арықтағы тастарды қазуда. Тұрғындар жағы 3 көпірдің бір мезетте құлағанын айтады. Қат жауып, бұршақ аралас жауғаннан мына өзен тасып, бірін алып кетті. Алаудан орталығындағы су қаупі басым көшелерден тұрғындар шығарылып, эвакуациялық орталыққа жеткізілген. Қазір тұрғындардың бір бөлігі Ленгірдегі білім ошағының бірінде жатыр. Бірнеше күнгі жауын облыстың басқа да аудандарында селдің жүруіне әкеп соққан. Қазығұрттың Алтынтөбе, Жігерген, Рахым ауылдарында бірнеше үйді, емхана мен дәріхана, сондай-ақ қора қопсыны су басқан. Нөсерлі жауын Сайрамның Ақсукент, Қарасу, Қарабұлақ, Манкент ауылдарының 7 үйін басқан. Бәйдібектің тұрақты ауылындағы каналдың 4 жерінен бұзылған су ауылды басқан. Ал Шымкенттің Төлебимен шектесетін Елтай ауылынан 300 адам ауылдан шығарылып, қауіпсіз жерге эвакуацияланған. Мұнда 60 үйдің ауласы мен қосалқы құрылысына 24 тұрғын үйге су кеткен, ал 5 шаруашылық құрылыс зардап шеккен. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро.
Мақтарал ауданындағы Фирдауси ауылына жайылған тасқын су әлі түгел тартылып алынған жоқ. Қазір ауыл халқының пікірі екке бөлінген. Бірі үйді өзіміз салғанымыз дұрыс десе, енді бірі мемлекет тұрғыз бермесе күш-қуатымыз жетпейді дейді. Сонда фирдаусилықтар үкіметтен берілетін 100 мың теңгенінде 1000 ақш долларында әлі алмағанын айтты. Абдуллахов Файзиев ағасының құлаған үйіне жаңа туған нәрестелер үшін бесік іздеп келіпті. Сәбилерін тоңдырып алмас үшін бауырының отбасымен бірге өзгенің пәтерін паналауда. Қайырымды жандар баспанасын ақсыз берді деген ол. Ертерек су тартылса, құрылысқа кірісер едік дейді. Өзіміз салғанымыз дұрыс па? Дайынсыздар ғой үй салуға? Иә, дайын ғой бәрі. Адам жете ме? Адам көп болды, құдай шүкір ауылды жартысы көп ұстап. Тек жастар жағынан емес, қариялар да осындай келісімге келіпті. Ақшасын берсең, өзіміз саламыз. Сөйтіп келіскен бар, басқа ақсақалдар, ауылдың билер. Біз енді өздерің салып аласыздар ма? Ақшасын берсе, өзіміз салып аламыз. Болды, басқа еш бір. Қанша ақшаға келісіңіздер? 17 миллион дегенді білмеймін. 17 миллион дегенді білмеймін. Ал кейбір тұрғындар үйді мемлекет салып бергенін қалайды. Егде жастан асып қалған ел ағалары баспана көтеруге күш-қуат жоқ деп отыр. Олар тіпті көмек қаржыны да алмадық дейді. Бір келі ақша дейді, бір келіміз үй салып берсін деп жатырмыз. 10 күн болды ғой. Өткіздік де кімдерді әлі еш хабар жоқ. Ақша береміз 100 мың дейді әр бір баш адамға. 1000 доллар. 1000 доллар бар бұны айтқан, бірақ алған жоқсы? Жоқ, әлі алғанымыз жоқ. Арнайы штабтағылар болса, ақша міндетті түрде беріледі, бірақ тұрғындардың құжаттары әлі түгел емес екенін айтады. Ал құлаған үйлерді зерделеу үшін алдымен су тартылу керек дейді. Қазір ауылдан күніне 200 тонна суды сорып алып жатыр екен. Егістік алқаптарда жатқан суларды емес, елді мекеннің ішіндегі ауылдарда қалдық суларды және де ішіндегі үйге зияны тиіп тұрған суларды қауіпсіз аймаққа айдап жүр. Төтенше жағдай қызметінің айтуынша, суды айдауға 57 бірлік насостық техника жұмылдырылған. Ауданға ағып келген 300 миллион текше метр судың 6 миллионнан астамы сорылған. Топан суды бірден тартып алатын каналдың да сыйымдылығы шектеулі дейді мамандар. Сондықтан суды толық тартып алуға әлі апта керек деп отыр. Лимар Салех, Мақсат Жақсыбайұлы, Ақтөре Ақбердиев, Информбюро, Түркістан облысы. Өзбекстан мен Қазақстан премьерлері іргетасын қалаған соң Мақтарал ауданындағы Мырзакент елді мекенінің маңынан салынып жатқан үйлердің құрылысы жандана бастапты. Қазір 28 мердігер компания тура 505 баспана көтеріп жатыр. Жаңа шағын ауданда бірнеше компания құрылыс жұмыстарын бастап кетті. Дәл осы жерде бір ғана мердігер 12 баспананы көтеріп жатыр. Әрқайсысының жалпы аумағы 11-де 11 метрді құрайтын үйлерде барлық жағдай жасалынған дейді құрылысшылар. Жұмысшылардың айтуынша, іргетастың астындағы төсеніштің өзі 30 сантиметр, іргетастың өзі 1 метр, ал ол үйдің биіктігі 3 метрден асып жығылады дейді. 5 күннен бері Мырзакент маңындағы мына ашық далада арғысы жеңіс ауылы, бергісі осы төңіректің тұрғындары жұмысқа жұмыла кіріскен. Жақын маңнан велосипедпен келеді. Түстігі осы жерден. Құрылысшылар таңғы 8-ден кешкі 9-ға дейін еңбек етуде. Жалақы объем ғой біздікі. Істегенімізге қарай аламыз. Шамамен қанша аламын деп отыр? Енді көреміз, енді бастадық қой біз. Сөйтіп екі айдың ішінде құрылысшылар жалпы саны 505 үйді осы жерден салып бітуі тиіс. Айтпақша, құрылысқа баспанасы құлап қалған азаматтар да тартылған. Енді ауылда мүлде тұра алмаймыз деген жеңіс елді мекенінің жұрты осында тұрғызылып жатқан жаңа үйлерден үмітті. Лес Өзбекстаннан өлген малдың бәрі алып келген. Ауылға дышать невозможно. Противогазбен барамайсың ауылға. Үйдің ішінде комнатада мынадан суық тұрған. Осы жерден үй аламын деп үміттенесіз ба? Үміттенмеймін, өзім істеп жатқан фирмам осы жерде геодезистпін. Енді ел халық беріп жатыр ғой енді. Жаңа үйлерді салуға 28 компания кірісіпті. Құрылысқа 400 жұмысшы жұмылдырылған. Бір үйдің құны 17 миллион теңгені құрайды екен. Әкімдіктегілердің айтуынша баспаналар бой көтерген соң инфрақұрылым тартылады. Мақсат Жақсыбайұлы, Ақтөре Ақбердиев, Информбюро, Түркістан облысы. Сенаторлар мәжілісмендерден гөрі либерал болып шықты. Олар қоғамда сынға ұшырап жатқан бейбіт жиналыстар туралы заң жобасын жарамсыз етіп, қайтадан мәжілістің қарауына жіберді. Дегенмен сенаторлар ұсынған өзгертулер мен толықтырулар президент айтқан саяси реформаларды жүргізуге мүмкіндік бере ме? Демократиялық қоғам қалыптастыруға бағытталған бас фактордың бірі болуы тиіс заң жобасына лайықты ескерту жасалды ма? Бақнұр Әлібай саралап көрген еді.
Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі дайындаған осы заңның бастапқы жобасына ғылыми лингвистикалық сараптама жүргізу барысында 422 қателік анықталған. Бұл заң жобасының қазақ тіліндегі нұсқасындағы қателер. Әрине, мәжілісте қаралған кезде оның бәрі түзетіліпті. Енді қоғамды құжаттың мазмұны толғандырып отыр. Бүгін заң жобасын екінші оқылымда қараған сенаторлар бейбіт шерулерді өткізетін орындарға қатысты өз ұсыныстарын айтты. Мәселені қарап комитет Астананың республикалық маңызы бар және облыс орталықтары болып есептелетін қалалар мен олардың құрамына кіретін аудандарда арнайы орындар міндетті түрде орталықта орналасуы және олардың саны үшеуден кем болмауы тиіс деген шешімге тоқтады. Бұдан бөлек митинг шеруге қатысушылардың бетін бүркемелеуге тыйым салатын бапқа да толықтыру енгізілмек. Яғни денсаулық жағдайына байланысты маска сияқты қорғаныш бұйымдарын пайдалануға рұқсат берілуі тиіс. Осындай толықтырулар мен өзгертулер енгізілген заң жобасын қайтадан мәжіліс қарауына жіберу ұсынылды. Қатысып отырғандар 46, жақтағандар 46, шешім қабылданды. Сенат енгізген түзетулер мәжіліске жіберіледі. Құқық қорғаушылар бұл баптардың қажет екенін жоққа шығармайды. Алайда ол заң жобасының мазмұнына айтарлықтай өзгеріс әкелмейді деп отыр. Заңгерлер әуел бастан бейбіт жиналыстарды өткізуге жергілікті биліктен рұқсат алудың қажеті жоқ, ескертсе болғанын деген болатын. Іс жүзінде парламент қарап жатқан құжатта митингтер өткізу туралы өтінішті әкімдіктердің қабылдамай тастауына мүмкіндік берілген. Каким образом количество мест разрешенных? Қоғамның билікпен арадағы осындай әдіспен тілдесуін барынша қолжетімдетуге митинг өткізуге рұқсат етілген орындардың саны қалай әсер етуі мүмкін? Мүлдем әсер ете алмайды. Біз әлі де депутаттар барлық азаматтық қоғам өкілдерінің пікірін ескереді деп үміттенеміз. Тек жалғыз адамдық пикеттерді ешқандай рұқсатсыз өткізуге болады. Оның өзінде әлеуметтік және экономикалық маңызы жоғары нысандардың жанында осындай акцияларға тыйым салынған. Мұндай нысандар тізіміне зираттар, мемлекеттің қауіпсіздігін және халықтың тұрмыс тіршілігін қамтамасыз ететін ұйымдарға іргелес жатқан аумақтар кіріп отыр. Сондай-ақ елбасы және президенттің резиденциясына жақын жерде пикетке шығуға болмайды екен. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Шымкенттегі әскери гарнизон сотында былтыр жазда бүкіл елді дүр сілкіндірген арыстағы жарылысқа қатысты сот ісін қарау басталды. Бұл істе 16 сотталушы, 25 адвокат, 1500-ге жуық жәбірленуші бар. Сотталушылардың барлығы әскерилер. Олар арыстағы нөмірі 44-те 859 әскери бөлімімен қорғаныс министрлігіндегі полковникке дейінгі жоғары шенді лауазым тұлғалары. Бүгінгі тыңдауда судья сотталушылармен олардың қорғаушыларымен танысты. Сот қазақ тілінде өтуіне байланысты, бұл іске орыс тілінен аудармашылар жұмылдырылған, карантин режиміне байланысты Нұрсұлтан қаласындағы сот залымен онлайн байланыс орнатылып, іске қатысты азаматтармен танысу жүргізілді. Жауапкерлер мен қорғаушылардың көптігі сонша Шымкенттегі әскери гарнизон сотында оларды екі залға бөліп отырғызып, бейне конференция арқылы байланыс орнатылды. 448 томнан тұратын қылмыстық істе әскерлерге қызметіне салғырттық, оқ-дәрі пайдалану мен оны қолданудағы талаптарды сақтамау, сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салу сияқты айып тағылып отыр. Былтыр 24 маусым күні арыстағы әскери бөлімнің оқ-дәрі сақтайтын қоймасында жарылыс болып, бүкіл арыстағы және сол маңдағы 4 бірдей елді мекен жұртын аяғынан тік тұрғызған еді. Техногенді апат салдарынан 3 адам қайтыс болып, 30-ы жарақат алды сол кезде. Жан жаққа ұшырап жарылған снарядтар салдарынан 9000-нан астам нысанға зақым келіп, 406 үй жарамсыз болып қалған. Жойқын жарылыстың зардабы 143 миллиард теңгені құрады, деді ресми ақпарат көздері. Павлодар облысының полицейлері заңды белден басуға әбден үйренген сияқты. Олардың еркінсігені сонша тапа-тал түсте аспанға оқ атып, қарапайым азаматтардың қолына кісен салып, автомат кезенетін болыпты. Тіпті мұздай қаруланған арнайы жасаққа үй киіммен жүрген адамның өзі ақ бұйрық берген. Қазір қызмет бабын асырап пайдаланды деп криминалдық полиция істеген дәл осы азаматты жұмысынан шеттетіп, оған қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Бұл жанжал қарапайым күлқоқыстан басталған. Полиция дерегінше, Павлодар облысында соңғы уақытта ГРЕС-1 және ГРЕС-2 компанияларының құрылысқа пайдаланатын күлқоқыс шикізаттары ұрлана бастапты. Қылмысты азайту үшін Ақсу ауданындағы Ақжол және Береке ауылдарына блок бекеттер қойылған. Шикізат алмақ болған азаматтарға блок бекеттерден өтуге тыйым салыныпты. Бұған көнбеген адамдар тәртіп сақшыларына сес көрсетіп, айтылған ескертулерге құлақ аспаған,
ол сәтті видео авторлары өшіріп тастаған дейді полиция қызметі. Ал аспанға қорғасынсыз құр оқ атылды дейді олар. Видеода үйгейіммен келген полиция қызметкерлерінің арнай жасаққа бұйрық беріп, бір азаматқа кісен салғаны, оның күштеп жыққаны көрінеді. Қазір команда берген қызметкердің әрекеті арнай баппен тексеріліп жатыр. Соған қоса, ауыл тұрғындарына қатысты билік өкіліне күш қолдану бабы да қарастырылуда. Массажға барам деп, басы дауға қалған полиция қызметкерін Алматы полиция департаменті қызметінен босатыпты. Осы қызметінен айрылған полицейлер заңгер жалдап массаж салонының үстінен шағым түсірді. Ешқандай заң бұзбадым деген ол, өз құқығын соңына дейін қорғағысы келеді. Жай қалтан күшеван көрсін деп отыр едің ғой. Жігіттер мен қорқып. Білесің ба? Екеулерім жатқыз қойып күшевасын алыңдаршы, суретке түсіріп алайын. Давай. Давай. Кадр сыртындағы бойжеткеннің пәрменін неке етпей орындаған қос жігіт бірден іске кірісіп, массажға келген азаматты қимылсыз қалдырды. Қызметтік куәлігі анық көрініп, көпке мәлім болды. Қуат есімді полиция қызметкері түсінбестік болғанын, массаждың мұндай түрін білмейтінін айтып ақталып жатыр. Оны видеоға түсіріп тұрған бойжеткен мен Қуаттың арасындағы әңгімеден аңғаруға болады. Мен білмеймін, бұл боди массаж деген не білмейді екен. Мен кіммен сөйлестім бағана? Мен сөйлестім. Қарыңыз, мен часқа 1 сағат қанша дегенім? 15 дедіңіз, дұрыс па? 20 мың бірақ 15-ке болады дедіңіз. Иә. Боди массаж с окончанием дедім. Жарайды дедіңіз, сөзім келдіңіз. Мен бодиді білмейді екен, мен екен. Енді маған не деп тұрсыз, өзіңіз білмесеңіз. Массаж жасатпақшы болып қызметінен қолған полицейдің шулы оқиғасы осы қақпаның арғы бетінде болған. Бөгенбай Батыр көшесі 38-ші үйдегі оқиға бұдан 2 ай бұрын болыпты. Қазір мұнда ол массажға ешқандай қатысы жоқ, өзге адамдар тұрады екен. Олардың айтуынша, кеше осында полиция қызметкерлері келіп түсініктеме алған. Үйдің сыртында ешқандай массажға қатысты хабарландыру, жарнамалық жазба байқалмайды. Бірақ дәл осы мекенжайды екі гиз қосымшасына терсе, бір кездері мұнда Royals Massage Алматы салонының болғаны байқалады. Қазір ол салон анықтамадан өшірілген, ал заң бұзушы емес, зардап шегушімін деген полиция қызметкерінің адвокаты массаж салонының үстінен екі бірдей қылмыстық іс қозғатты. Оның айтуынша, Қуаттың еш кінәсі жоқ. Қуат олармен сөйлесіп тұр, мас емес. Қызметтік өзінің құқықтарын пайдаланып атқан жоқ, удостоверение көрсетіп атқан жоқ. Ол наоборот, оларды успокоить етіп, балалар ұят болады, қояйық, мен кетейін деп тұр, аналар оған угроза жасап, потом видео өзінде көрініп тұр, қыз аналарға команда берген кезде жігіттерге олар барып, оны тылқындырып, күш қолданып, заңсыз тінтуді жасап, удостоверение шығарып алады қалтасынан. Адвокаттың пікірінше, полиция департаменті істің мән-жайын тексермей, оқиғаның қашан және қалай болғанын ескермей, Қуатты қызметінен босата салған. Бірақ департаменттің баспасөз хатшысы Салтанат Әзірбек қызметтік тексеру болды, жұмыстан босаған полицей әдеп кодекс талаптарын орындамай, құқық қорғау қызметкері туралы заңды бұзды деп мәлімдеді. Ал массажға барам деп жұмыссыз қалған азамат 3 жылдық қызметін мүлтіксіз атқарған екен. Жарас Ниязбек, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы. Самұрық қазына қоры 3-ші жыл қатарынан отандық кәсіпкерлерді қолдап, сатып алу шарттарын оңтайландыруда. Оны жүзеге асырудағы ең басты мақсат импорттық өнімдерді алмастыру. Осы ретте ұлттық әл-ауқат қоры 2018 жылдан бері шағын және орта бизнеске оффтей келісім шарттарды ұсынып келеді. Мұндай келісім импорттың орнына отандық тауар өндірушілердің өнімдерін ұзақ мерзімді сатып алуды қамтамасыз етеді. Бұл дағдарыс жағдайында ел экономикасының нақты секторына жасалған үлкен қолдау. Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры қазақстандық кәсіпкерлермен оффтей келісім шарттары негізінде жұмыс жасап келеді. Ұзақ мерзімді келісім өндірілген тауарларды сатып алуға кепілдік береді. Соның арқасында кәсіпкер өндіріс өнімі өтпей қалады деп алаңдамай, жаңа жұмыс орындарын құрып, бизнесін тұрақты жолға қоюға мүмкіндік алады. Бір ғана шарт, бұл бұрын соңды елімізде өндірілмеген әрі импортты алмастыратын тауар болуы керек. Бұл бағдарлама бойынша біз бүгін таңда Қазақстанда жоқ өндіріске қатысты бизнестің жобаларын қолдауға бағытталған компаниялар тарапы бойынша бүгін таңда 1200 тауарлардың түрлері сырттан алып келінеді, яғни импорт болып табылады. Сондықтан біз егер қазақстандық тауар өндірушілер немесе жеке кәсіпкерлер осы тауардың өндірісін осы Қазақстанда ұйымдастырамыз деген ниет білдіретін болса, біз олармен ұзақ мерзімді оффтей контрактқа қол қоюға келісімді білдіріп отырмыз. Оффтей келісім шарттарының арқасында бұрын соңды елімізде шығарылмайтын тауарларды шетелден алуға кететін қаражат Қазақстанда қалып, ел экономикасына қызмет етпек. Бүгінгі күннің өзінде қордың қоржындық компания
компаниялары осы бақта 35 келісім шарт жасап үлгерген. Мәселен, салынған инвестиция көлемі 65 миллиард тенгені құрайтын метанол зауытының құрылысына. Сонда 821 миллион тенге инвестиция құйылған энергетика саласына қажетті электр сүзгі элементтерін шығару жобасына Самұрық-Қазына қолдау көрсетіп отыр. Ассоциация финансистов Казахстана. Офтай келісім шарттардың үлгісін бекіттік. Бұл құжат екінші деңгейлі банктермен сенімді кепілзат ретінде қабылданылады. Яғни бизнестің жаңа бастамаларына сенімді бағдар беріліп отыр. Бұл экономикамызды қайта қалпына келтіруге үлкен қолдау болмақ. Қазіргі уақытта қор машина жасау, химия және телекоммуникациялар саласындағы 37 жобаны мақұлдады. Оларға жоспарланған инвестиция көлемі шамамен 218 миллиард теңгеге тең. Ал бұл қызметкерлердің жұмыс орындарын сақтап, оның шамамен 2000 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Жанар Жолтаева, Информбюро, Алматы. Тікелей эфирде Информбюро. Нұрсұлтанда 200-дей саудагер тауарларымызды алып кетуге келдік деп орталық базардың алдына жиналды. Бұл олардың ұзақ уақыт бойы шыдап жүрген өкпе назының соңғы шегі екен. Ыстық өте. Тағаты таусылған орталық базар сатушыларының осылай жиналғанына үшінші күн болды. Ашыламыз деп күнде беретін уәдеден әбден шаршадық дейді. Оған қоса карантинде жатсақтақ жалғалу құнын сұрайды деп ашулы. Бүгін қоршаудан өтіп, басқарушы директорға өздері келді. Ал базар басшылығы төленген ақша алдағы айларға ауыстырылады деді. Қазір мысалы халық басылғанша осындай уәделерін айтады. Ол халық басылған екеннен барып, ол жаңағы өзінің 6 айда бір жылда договор өзгеріп тұрады. Сол кезде 10 мыңнан 15 мыңнан қоса береді. У нас статус рынка, а у нас цена как идет за статус торговых домов. Шаршы метр үшін 40 ақша төлейміз деген олар жалға алу құнын төмендетуді талап етіп отыр. Қыста суық, жаздың күні бір күні келіңіздер шілде айының ортасында. Біз аяғымызға үгі киіп отырамыз. Үстімізге ескі пальто апарып қойғанбыз. Біз сонда қайда төлеп жатырмыз? Ақшаны қайда төлеп жатырмыз? Ол контейнерден, ол даладағы саудадан былай заманауи саудаға көшу керек жалпы болашақта. Сол үшін біздің мемлекет тарапынан оларға айтамыз. Базарларды жөндеңіз. Қосымша инвестиция құйыңыз. Ал орталық базардан әбден көңілі қалған саудагерлер арнайы бас тарту хатын жазып тауарларымыздың түгелін жинап алып кетеміз деп қол жинап жүр. На миллионы брали кредиты люди, чтобы взять эти товары. А эти товары просто так сейчас стоят и пылью там обсыпаются. Давайте сколько месяцев? Сатушылардың жартысы сәуір айының жалғалу құнын төлеп қойған. Бұл баға базар ашылған күннен қайта есептелетін болады. Жалғалу құны төлемегендерден сұралып жатыр екен. Базардың қашан ашылатыны ертең белгілі болады. Ал орын үшін ақы қалай шешілері әлі белгісіз. Айжан Иманғалиева, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Солтүстік Қазақстан облысында 42 күн бойы жұмыс істемеген балабақшалар біртіндеп ашыла бастады. Мектепке дейінгі мекемелерге балаларын тек жұмысқа шыққан ата-аналар ғана апаралады. Ал қалған балалар әзірге қабылданбайды. Коронавируспен ауырғандар азайып, науқастардың 90% емделіп шыққан Петропавлда барлық балабақшалар жұмыс істей бастады. Тек санитарлық ережелер қатаң сақталуы тиіс. Яғни ең алдымен балалардың дене қызуын өлшеп, денсаулығын тексереді. Мекемеге кірген бетте қолдарын сабындап жуып, аяқ киімдерін ауыстырады. Ата-аналар да тәрбиешілер де міндетті түрде бетпердемен жүруі тиіс. Бірақ ата-аналардың бәрі бірдей маска режимін сақтамайтын сияқты. Даже если бы садики не работали. Балаларымыз балабақшаға бармаса, үйге қамап қойып отыра алмаймыз. Олар ауладағы ойын алаңдарда ойнайды. Ол жерде бақылаусыз. Қажетті санитарлық нормалар сақталған болса, балабақшада болғандары дұрыс. Балабақша міндетті түрде жартылай ғана толған болуы тиіс. Мекемеде тазалық жұмыстары мен кварцтеу жұмыстары күніне 2 рет жүргізіледі. Сондай-ақ мынау ойын алаңдарда күніне 2 рет тазаланатынын айтады. Ең кемінде ауа райының қолайлығына байланысты 5 сағат аулада серуендеу жүргізіледі екен. Ережеге сәйкес кезекші топтар, яғни әр топта 15 баладан артық қабылданбайды. Балалардың бетперде тағы ол міндетті емес дейді мамандар. Балалармен жиі серуендеуге шығамыз. Тіл дамыту, дене шынықтыру, музыка, хореография сабақтарын ашық аспан астында өткіземіз. Ауа райы қолайлы болса. Ал мекеме қызметін тексерген тазалық мамандары балалардың 1 метр қашықтықты сақтауға жеттейді. Ата-аналарға жөтеліп суық тиген балаларды балабақшаға әкелмеуге кеңес берді. Не имеет права приводить детей. Балабақшаға аяқ ауыр келіншектер, жасы 65-тен асқан қарттар, коронавируспен ауырғандармен байланыста болған азаматтар, басқа ел немесе өзге аймақтардан келген, тұмаумен ауырып жүрген азаматтар балаларын әкелуге тыйым салынған. Балабақшаларға тәрбиеленушілердің 35% ғана келуге рұқсат алған. Ең алдымен ата-аналары жұмысқа шыққан бүлдіршіндері қабылдауда. Дүйсенбіден бастап балабақшалар барлық балаларды қабылдай алады. Ал Алматы, Қарағанды, Атырау сияқты ірі қалалардың көбінде балабақшалар қашан жұмыс істейді? Әлі белгісіз.
Руслан Дасланлы, Куаншадин, Информбюро, Петропавл.